Assalamu alaikum köz qaraqtı körermen, Almaty telearnasının eferinde ötkir til suhbat alanı. Bugünkü xabarımızdın qonağı qoğam qayratkeri, jazuvchi, jurnalist, Almaty Akşama gazetinin bas redaktoru Qali Sersenbay Mirzağa hoş geldiniz bağdarlamağa. Ötkir tilding alğaşqı dasturlu surağığa. Eger sizge öz avtoportretiñizdi eki awız sözmen suretteп bir dese, öziñizdi qalay aytasız? Так, енді. Мына өз ісіңе адал болу. Өз ісіңді абыроймен атқару, елге қызмет ету қолдан келгенше. Мына Алматы Ақшамы газетінің қазымында қақмаңдайшасын жазып қойдыңыз ғой, мың жасаған шаһардың шамшырағы деп айдар тақтыңыздар. Жалпы Алматы тарихына қырын қараған кезінде Храпуновтың өзін мойындатқансыздар. Мен сол табандылықтың арқасында биыл осы Алматының мың жылдығын тойлайын деп жатырмыз да. Жалпы осы шаһардың тарихын келте қайыру, оған ескі Алматы дейтін атауды беріп, тарихын келте қайырып қысқарту кімге керек болды, кім мүдделі болды бұған? Мен 2005 жылы осы ақпанда, 23 ақпанда мен Алматы Ақшамына бас редактор болып келдім. Содан біраз уақыт өткен соң, 2006 жылы осы наурызға қарай ма екен, бір қоғамда бір соған дейін өзің білесің жақсы, мына Алматының тарихы жөнінде түрлі пікірлер айтылып жүрді. Әрине, бұл пікірлердің ішінде көбіне мына империялық, кәдімгі бір өктемдік басым болды. Алматының жаңағы несін тарихын мына верный қамалдан бері қарай қарау сондай жағдай ол міндетті түрде мына басқа басылымдарда өзге тілдегі басылымдарда осы Алматының жасы жөнінде түрлі кереғар пікірлер айтылып жүр. Сол кездерде мына Алматының күні қаланың күні өтетін ол енді дәстүрлі нәрсе. Сол кездерде әйтеуір бір бұрышына бір жерге Алматыға 150 жыл, 152 жыл деген сияқты бірдеңелер жазып қоятын сол қала күнінің аясында. Сол нәрселер ойлана келе соны бізге сосын мен мына әгі әр нәрсенің өзі маңдайшасына қарап өзі қазақ өзі маңдайшаға қарай дейді ғой. Сол Алматы Ақшамына бір маңдайшаға жазатын бір қашап жазатын бір сөз керек болды. Соны әр ойлап бір ойлап жүрдімдағы сосын мың жасаған шаһардың шамшырағы деп жаздым. Жаңағындай жағдайлар себеп болды да. Сосын оны неге бүйтіп жазғанымызды бірінші бетке кәдімгідей үлкен мақала бердік. Соның мәнісін түсіндірдік. Сөйтіп солай жазылды. Бұл енді әрине бұны бір ерлік деуге болмайды. Бұл жалпы бір намыс. Намыс. Ол намыстан жазылған сөз. Мынаға Алматы қаласының осы тарихы терең деген дәлелдейтін біраз археологиялық деректер бар ғой, көп енді біразын көрдік те көзімізбен. Жалпы осыларды, осы құнды деректерді елге таныстыру үшін қандай жұмыстар жасалып жатыр қазір? Мысалы Алматының өзін Алмату, Алмалық, Алматы деп үш кезеңге бөлуге болады өзінің негізгі десін тарихын. Мында баяғы Шағатай тілімен жазылған мында Алмату деген сөз бар, теңге табылған мына осы мына шекарашылар маңайынан. Содан басын сосын белгілі мына нумизматиктер оны алып Мәскеуге апарып зерттеп кәдімгідей шынында да Алматының тарихы тереңде екен. Бұл кешегі ұлы жібек жолының бойында орналасқан жеті кент бар атақты соның бірі екендігі. Сондықтан бұл жерден кезінде ақша шыққандығы, ол ақша шыққан деген сөз ол деген ол мына экономикасы несі бұл ерте дамыған жер, ерте гүлденген жер деген сөз. Сондықтан Алматының жаңағы әлгі 150 жылдыққа сыймайтын сол ғой. Сондықтан бұл қайсы бір жылы осы дүниежүзінің ғалымдары мынау аузы дуалы ғалымдардың барлығы осы Алматыға жиналды. Жиналып үлкен кәдімгідей жұмыс бастады. Сөйтіп келіп Алматының мың жылдығын дәлелдеді. Тіпті оны 2000 жылға, 2,5 мың жылға дейін апарды. Сөйтіп барып содан кәдімгі әлгі президентке үндеу қабылдады елбасыға. Сосын мына ЮНЕСКОға үндеу қабылдады, кәдімгі міндетті түрде бекіту керек. Әлгі бекіту жөнінде ЮНЕСКО шүкіріп беру керек қой енді. Сөйтіп сондай жағдайлар болған. Мына Таласбектің, Асанәлі ағамыздың, жалпы Сәбит ағамыздың жазбалары жалпы Алматы Ақшамының газетінің оқырманын көбейтуге, тиражын көбейтуге енді көп септігін тигізді ғой. Жалпы қазір осы сіздің газетіңіз қазақ газетінің тек газет арқылы емес сайт арқылы оқылатынын көрсетті, дәлелдеді, дәрежесін көтерді, оқырманын көбейтті. Жалпы осы тұрғыда сіздің еңбегіңіз лайықты бағаланып жүр ма? Жалпы ол біздің мына өзі әлгі түнде көлеңке қуып жалпы да
Дагы башка сондай өзү түрлү тақырыптарды камтып, бирөөдүн үзүнө түсүп деген сыяктуу талсыз шам алып, дагы башка сүйтүп бул газет жасай берүүгө болот. Мисалы, чыгара берүүгө болот. Одан мен түшүнүгүмдө одан оңой нерсе жок. Мисалы, мына кадимги бөстөк сүйлөө, кажатта айтуу деген сыяктуу да. Ал жалпы биздин максатыбыз басында олай болгон жок. Олун заманы өткөн, жалган сенсациянын кадимги мен бул сый халык сендире элесин газ. Халыктын көзү ашылып кеткен газир. Энди халыктын руханий деңгээлин көтөрүү керек. Әңгіме сол газир. Биз сондай кезеңге келдик. Мисалы, вот соттан биздин максатыбыз кыңыр газ эмес, коңур газ жасоо болду. Кадимги жортко үлкөн сөз айтууга тырысуу. Мисалы, сондуктан биз үлкөн тулгаларды тарттык бул газетке. Мына максаттуу түрдө жумуш иштеу деген болот. Интеллектуалдык деңгээл деген болот газеттин кадимги. Кадимги интеллектуалдык әлеуетин, кадимги чыгармачылык әлеуетин көтөрүү керек болду. Сондуктан газетке тулгаларды тартуу керек болду. Мисалы, сөз кайдан чыгат, ири сөз кайдан чыгат, үлкөн сөз кимден чыгат, тәрбиелүү таалымдуу сөз кимден чыгат, ал тулгалардан чыгат. Өмүрдү көргөн, көп жасаган деген сыяктуу. Сондуктан биз сол нерсени калыпташтырдык. Асанәлі Әшімовтен басталды. Ал Қапан Батыровтун күндөлүктөрүн Әшірбек Сығай алып келди кезинде. Әшекеңнин өзү де мисалы Жарык Жылдыздардын арнайы проект ачты биздин газетте. Сосын кеше өмүрдөн өткөнгө дейин жүргүздү. Сосын Асанәлі Әшімовтун күндөлүктөрү жарыяланды. Ол кезде сумдук болду. Газет деген турмайтын кадим. Сондуктан одан кийин мына Сәбеңнин әңгімелери чыкты. Осылардын баарлыгы Алматы Акшамынын китапханасынын жеке-жеке китап болуп чыкты. Бул деген не сөз? Бул максаттуу түрдө жумуш иштөө. Түшүндүңүз ба? Алдыңызга бир максат коюу. Түшүндүңүз ба? Газет жанагы тек гана бул агымдагы акпараттар менен, күндөлүктүү наукандык жумуштар менен сору берүү менен чектелип калуу эмес. Бул газет кадимги элдин интеллектуалдык деңгээлин көтөрүүгө кызмет этүү керек. Сухбатыңыз барбы? Жана өзүңүз шет жагасын айтып өттүңүз энди. Баз бирөөлөр баспасөздү бөспө сөзгө айналдыргысы келет. Мисалы, бирөөдүн соңуна шам алып түсүү, түндө көлөңкөздөө деген сыяктуу. Жалган сенсациянын заманы өткөн казиргі таңда газеттин міндеті мүлдем басқа. Ұлтқа қызмет ету, бийик сөз айту. Газет жасаудың өзі бір өнер. Бұның өзі спектакль қоюмен бірдей дедіңіздер, жаңа алдыңғы сөзіңізбен орайлашып жатыр. Жалпы осы бізде газеттин, қазақ газетінің құнын түсіруге кімдер мүдделі сонда? Бұл жалпы жаңамда сұхбатта айтылған екен ғой, газет жасау өнер. Ол шында бір спектакль мен қоюмен бірдей. Onun жаңа макетчиктери болот, onun өзүнүн режиссёру болот, onun өзүнүн сүрөтчүсү болот, onun башка деген сыяктуу да. Мисалы, бул мәдениет. Газет деген мәдениет. Одан мәдениеттин иси аңкып туруу керек. Мисалы, сиз карасаңыз, мынау әлемдик энциклопедияларды актарсаңыз, әсіресе Британ энциклопедиясында мәдениет тууралуу түрлү түшүнүктөр бар. 200-дөн астам мен бир угумдарды окудум. Ал енді соның ішінде біздің Жүсіпбек Аймауытовтың айтқан сөзіне соның ешқайсысы татымайды. Сол Жүсіпбек Аймауытов былай дейді. Мәдениет дегеніміз өз ұлтыңды өліп өшіп сүю дейді. Түсіндіңіз ба? Осы тұрғыдан жұмыс істеуге тырысу керек әркім. Мысалы, сіз мысалы газетте жаңағы қазақ басылымдары жөнінде сұрадыңыз ғой. Мысалы, қазақ басылымдарын газеттің өз құнын түсіреміз деп шаппалап жүр. Мысалы, газеттің құны ешқашан түспейді. Түспейді. Ол шығарушысына байланысты біріншіден. Сонан кейін соған сол газетке жанашыр бола алатын адамдарға байланысты. Мысалы, ол бұл ұлтқа жанашу деген сөз, халыққа, елге жанашу деген сөз, газет шығару деген сөз. Біреулер айтады, қазір газет оқылмайды, анау мынау деген сөзі. Ол оқымайтын адамның сөзі. Кешегі совет үкіметінің кезінде де солай айтқан, газет оқылмайды деп. Оқымайтын адамдар солай айтады. Білдіңіз ба? Ең алдымен газетті оқу керек. Сондықтан бұл қазақ газеттерінің құны ешқашан түспейді. Қазақ газеттерінің құны қайта артады. Білдіңіз ба? Әрине ол мемлекетті ол алдағы уақытта әрине уақыт әлі талай өзгереді. Мемлекет бұл басылымдардың бәрін ұстап тұра алмайды деп мысалы ұстап тұра алмайды. Себебі ол ал бірақ жаңағындай осы басылымдар өлмес үшін алдағы уақытта мықты жанашырлардың қолына көшу керек. Меценаттардың қолына көшу керек. Сіз жасалашта жүрген кезіңізде бір мақалаң әдеби очеркін жаздыңыз ғой, жарияланды мына мешіттің күмбезіне тыржалаңа шыққан келіншек деген. Жалпы сол кезде енді мына сіздің жаңағы сізге жақын ағайынның бастан кешкен хикаясы ғой, енді бұл көпке ұнады ма, ұнамады ма, мүмкін бір қысым болды ма, белгісіз. Әйтеуір артынша жаңа Нәрік Тоқаев туралы позитивті мақала шығардыңыздар да сол газетке.
енді ел арасында мына көпшілік арасында айтылады ғой, халық айтса қалт айтпайды дейді, мына дүмі мықты ермен тартады демекші, қанша тұлға болғанмен жаңа марқұм Нәргел Емесұлының өзі жаңа жас күнде қыз зорлап, одан жаңа оған қасында жазық жүрген достары сол жаңағы қылмысқа кінәлі болып кетті деген дүниелер бар да. Жалпы осылай қаламгерлердің бір нәрсені жасап, бірақ артынша жаңа басқа дүниелер жазып, бір өз өзін ақтап алатын, ақталатын кездер көп болып тұра ма? Жағдайлар бұл ол негізі ол ауыл азамат туралы емес, бұл жалпы, бұл жалпы қоғамдағы дерт туралы. Қоғамдағы жаңа айттым ғой, мен адам зерттеу деген әңгіме. Сондықтан бұл жалпы қоғамдағы әңгіме, қоғамдағы дерт. Оны сіз, оны жаңағы бір белгілі бір адам төңірегінен ғана іздемеу керек. Бұл жаңағы қоғамдағы әңгіме. Сондықтан меніңше бұл азамат жөнінде ғана емес, бұл кезінде өзі бүкіл елге қызмет еткен, Қаратау деген арнайы фирма құрған, осы кезінде міне ықыластың 150 жылдығында үлкен еңбек сіңірген азаматтардың бірі, кәдімгі қазақтың алғашқы кәсіпкерлерінің бірі, іскер. Вот сондықтан ол оны әңгімені бұл төңіректен іздемеу керек, бұл жаңағы қоғамдағы дерттен іздеу керек. Қоғамдағы азаматтардың кейде жаңағы айтып отырмын ғой, бір адасу деген болады адамның басында. Сондықтан меніңше ол бұны бүйтіп жаңағындай тек бір адам төңірегінен ғана іздемейді, бұл тек қана жаңағы осы қоғамның негізгі дерттерін ашуға негізделген дүниелер. Ол кезінде менің бір үш ағыс секілді бір қысқа бір новеллаларым шыққан, соның ішіндегі бір шағын ғана сюжет бұл. Сондықтан бұдан жаңағындай бір адам іздеу, я болмаса бір нақты адам іздеудің керек жоқ. Бұл кәдімгі қоғамдағы болып жататын процестер, сол реті келгенде айтылған сөз. Мына сіздің қысқа нұсқа бұл жерге түкіруші болмаңдар деген мақалаңыз бар ғой, жаңағы бір шешен жігітінің жаңағы баласына айтқан өсиеті болып келеді ғой. Жалпы қазір мына оңтүстікте болып жатқан күні кешегі мына тәжіктер оқиғасы, оның алдында мына күрттердің, ұйғыр шешендердің арасында болған ұлтаралық қақтығыстар, өзіміздің ұлтпен болған қақтығыстар, мына біздегі аз ұлттарды қолдау саясатының тіптен қазір жалпақ шешелікке айналып кеткенін көрінісін көрсетті да анық. Осы тұрғыда қалай ойлайсыз, мына кезінде сол шеттен келген өзге ұлт өкілдеріне бір үзім нанын бөліп берген қазақтың мүддесі объективті шешілетін күн туа ма бізге? Рас, мына жалпы жергілікті ұлттың өзінің мысалы осы жердің иесі қожайынның ең алдымен соның мүддесі шешілмесе, соның сұраныстары ескерілмесе, ол қоғамда шиеленіс көбейе береді. Ол солай, ол заңды нәрсе, заңды процесс. Бұл әрине жергілікті жаңағы мысалға енді қазақ халқының ол қай кезден өзінің менталитеті, өзінің бойына сіңген қасиет, ол кәдімгі әлгі өзінің жартұғырды бөліп жеу, қонақжайлылық деген сияқты да. Ал енді сол қонақжайлылықтың өзі жылдар өткен соң барлық бұл өзіне кәдімгідей әлгі үлкен қиындық тудырған, мысалы сол ұлттың өзіне үлкен проблемалар тудырғанын біз әрине уақыт өткен соң барып біліп жатырмыз. Кезінде кәдімгі советтік ура менен, кәдімгі кеңестік кәдімгі идеологияның күшіменен соныменен кәдімгі көп шаруа атқарылып қалды да, жаңағы біздің әлгі жүзділдің планетасы, кәдімгі халықтар достығы мекені деген сияқты идеялар, ойлар, кәдімгі ұрандар сұмдық болды ғой, жер жаратын кәдімгі керемет. Сол ұрандардың біз кәдімгі ең бір керемет қолдаушысы болдық. Сөйтіп соның ақыры, соның әрине қазір зардабын аз тартып жатқан жоқ оның. Мынаға бірнеше ғасыр жаңағы империя болып айналасының барлығын үні жеткен жерлер үкім айтқан, мынау Ресейдің шектен тыс амбициясы қазір білесіз ғой, бүкіл әлемнің өздеріне қарсы санкция салуына әкелді. Дегенмен де қазір көршіміздің, сол алып көршіміздің қотырынға сый бергеннен бізге де ешқандай пайда болмасына көз жетті. Атам базаға айтатын еді, үй сатып алма, алдымен көрші ал дейді ғой. Дегенмен де әлі күн бір солардың бұғауынан дейміз бе, бір ықпалынан шықпаған секілдіміз, оны жасырудың түгі жоқ. Жалпы осылай бір көрші елден, Ресейден кіндігімізді ажыратып алып кетуге не кедергі бізге? Бұл енді үлкен сұрақ. Ол енді жалпы бұның барлығы саясаткерлердің бәрі жабылатын сұрақ қой бұл, былай қарағанда. Ал енді жалпы мына немене дейді әлгі, бір кімнің сөзі барады ғой, Регеннің сөзі, мына мәңгілік достық деген болмайды ешқашан. Мәңгілік достық деген бұл ортақ бір мүдделер ғана болады, мысалы елдердің арасында, білдіңіз бе? Ол саясат жүрген жерде ол солай болады.
Сонда менімше қазіргі қазаққа өсу керек. Қазіргі біздің қазаққа өну керек. Дедіңіз бе? Біз мына тарихқа есеміз кеткен халықпыз. Біз деген көп жаңа айтып отырмыз ғой, жаңа елге жақсылық жасаймыз деп. Мысалы, осыдан 20-шы жылдары Ахан жазды Ахмет Байтұрсынұлы. Алхамдулилла 6 миллион біз деп мысалы. Ал енді одан кейін білесіз, міне 30-шы жылдар қырып жіберді. Мынау не 37-шы жылдар қырып жіберді. Одан кейін мысалға мына жаңағы әсіресе 37-шы жылдар мысалы қазақтың бірін-бірін айдап салған 32-32 қолдан жасалған аштық дейді. Жарайды, халық қырылды. Ал енді 37-шы жылдар жаңағы қолдан атып жіберді. Мысалы міне Тәжікстанда, Өзбекстандарда мысалы бір санаулақ, мысалы бір Тәжікстанның өзінде 7 адам атылды 37-шы жылы мысалы да. Ал қазақта 25 мың адам атылған мысалы. Сөйтіп мінекей өзін өзі өстіп қырып жіберген халық. Сондықтан біз тарихтан әбден сабақ алғанбыз, біз тарихқа есеміз кеткен. Сондықтан менімше қазіргі жағдай деп өсіп өнуді ойлау керек. Сосын мынау кәдімгі алдауды ойлау керек. Алдап мысалға кәдімгідей үлкен осындай бір саясаттарға бару керек. Біз еңсемізді көтеру үшін деп ойлаймын мен. 25 жыл деген не ол? Мысалы қас қағым сәт мысалы. Қазаққа енді көбею үшін енді бір 25 жыл аман тұрсақ қазақ, құдайға шүкір ешкімге дес бермей кетеді. Мынаған Нұртөре Жүсіп ағамыздың жаңа бір махамбеттің басы алынғанда қазақ даласы қалай күңіренгенін құдай білсін. Бүгінгі күні мың махамбеттің басы алынса да мың кетпейтін мызғымас мінез орнықты деп жазған мысал қалдыңыз ғой. Жалпы бүгінгі қоғамға берер диагнозыңыз қандай? Қоғамда дерт көп қой, мысалы дерт көп. Соның ішіндегі ең қауіптісі рухани дерт, рухани кесел. Біз осыны емдеуіміз керек, мысалы. Осыны емдеу керек. Мынау жұрт, мысалға мына білім деген мәселе. Білім деген мәселе. Қазақ қазір амалын тауып қазақты оқыту керек қазір. Мынау әлгі әрине, мынау әлгі өз күніңді өзің көр деп кәдімгі мына күнкөріс тірлікпенен күнделіктен айналыса беруге болады. Мысалы шаш таразы болып, е болмаса немене жаңағы пол жуып деген сияқты, тағы басқа деген сияқты мысалға олай бола береді. Ал бірақ қазақтың мына рухани деңгейі биік болу керек, өсу керек халық. Дедіңіз ба? Мысалы оқымаса, мынау тереңдемесе халық өспей қалады. Өспей қалған халыққа ол кәдімгі ол жұрттың барлығы билік айтқысы келеді. Басқалардың барлығы жаңағы соны басынғысы келеді. Сондықтан біздің қазақ өсу керек. Ең бастысы өсу үшін, өну үшін оқу керек. Шал мен шындық жаңа кітабыңызда бұрынғы ана мәдениет министрі, мемлекет және қоғам қайраткері Ілияс Омаров туралы әңгіменің аяғы былай ғой. Бұрынғының кадрының қадірі бар еді. Өйткені жан жақты еді. Әттең заманы басқа болды деп аяқтайсыз да. Былай қарасаңыз, ол кездегі кадрлердің өзі мынау тар жол таяқ кешуде жүрсе де әйтеуір ұлт мүддесін айту жолында бір жол тауып ұлтқа қызмет істей білдіре. Ал қазіргінің кадрлері қалай сізге? Ұлттың сөзін сөйлей алып жүр ма? Неге халық сол биіктегі біздің кадрлерге өкпешіл? Ол былай, мысалы мен таяуда бір мақала жаздым. Сонда мына бізде мынау ұлттың сөзін сөйлеу дегеннен шығады. Ұлттың сөзін кім сөйлейді? Ұлттың сөзін осы жаңағы мәселе оқу дегеннен шығады. Жаңағы мысалы кешегі алаш ардагерлерін алайық мысалы да. Өмірі сол алаштың ардагерлері өмірі ешкімнен ақша талап еткен жоқ істеген тірлігіне. Мысалы да, мысалы Жүсіпбек Аймауытов психология жөнінде оқулық жазды. Мағжан Жұмабаев педагогика жөнінде оқулық жазды. Қалел Досмұхамедов медицина жөнінде оқулық жазды. Мысалға тіпті қазақтың алғашқы конституциясын жазды сырттанып деген қазақ жетісі болды мысалы. Ал осылардың бәрі не үшін қызмет істеді мысалға? Солардың бәрі еш сөгізде не көк түйін талап еткен жоқ ешкімнен. Осы ел үшін жұмыс істеді. Ал солардың бәрі оқыған терең адамдар, шешен еді. Ал сондықтан қазір бізде мысалға мына жастар, қазір жастарды білімсіз деп айта алмайсың. Жастарда білім бар, бірақ мынау сол оқыған тоқыған білген жеткізе алмайды, шешен сөйлеп жеткізе алмайды. Биліктегілерге де осы ауру тән ғой. Осы ауру тән мысалға. Бізде мына тіл өз тілінде, өзінің тілінде сөйлеп мысалға, өзінің тіліндегі ойын, өзінің тілінде бар мінезін барлығын білдірген адам мысалы ол ұлтқа қызмет ететін адам.
Сондай қасиет болмағаннан кейін бұл биліктегілер де басқалар да халықтан алыстай береді. Аға, Махамбеттің басы қайда, Мұхтарды неге іздемейміз деген мақалаңыз бар ғой. Сол жерде мынандай жолдар бар ғой. Біз қазір өзі ешкімді іздемейтін болдық қой. Әркім өзімен өзі, өзі шыққан биігіне мәз, ырза. Біз неге адамның тағдырына селт етпейтін болдық дедіңіз де? Жалпына немқұрайлылықтан біздің қоғамда осы құтылудың жолы бар ма? Қазір қарап отырсаңыз, шынында да мысалы мынау осы кәдімгі айтылмай кеткен көңілден де көзден де кеткен тасауып көңілден де ұмыт қалған небір қазақтың тұлғалары бар. Солар бір ілуде бір жаны ашыры шықпаса ішкім іздемейді оны, жоқ демейді. Ал енді мына туыстары барлар мысалға жоқ даусысы барлар іздейді, көрдіңіз ба? Бұл содан туған нәрсе ғой. Мысалы қазақтың небір талантты ұл қыздары болды мысалға. Мен сізге бір ғана жағдайды айтайын. Осы мына Амангелді Сембин атақты тенор, күміс тенор, сол мына Миланда оқыды, мына Ласкалада, сол Ласкала опера театрында стажерлік бітірді, сосын жаңа Миланда оқыды, жаңағы бірден бір қазақ Миланда оқыған. Ал енді сол енді ондай адамдар той бермейді ғой, мысалы өте редкий голос. Ал енді сондай адамдар мысалға енді тек қана жаңағы өзінің жоқтаушысы туыстары ғана жоқтау ол міндет емес қой. Оны кәдімгі мемлекет іздеу керек, үкімет іздеу керек оны мысалға, түсіндіңіз бе? Сондықтан меніңше ол міне осындай таланттар қазір бізде ол қазір ұмыт қалғандар көп өте. Ол біздің бұл тұрғыдан келгенде мына көршілерімізден үйренетін нәрсе көп. Мысалы сіз орыстарды қараңыз, біреуі бір несі ауырып жатса, мысалы бір үлкен тұлғасы ауырып жатса, оны бір екі ай бұрын айқайлап жаңағының жағдайын сұрап, осы редакцияға қоңырау шалып жатыр, анау мынау бүкіл барлық жағдайды ұйымдастырып оның бүкіл өмірін жазып шығады, сағат сайын жағдайын сұрап отырады, көрдіңіз бе? Солай. Ал бізде деген ол бізде жата береді, ешкім оны есігін ашпайды. Мынау қазір хал сұрау деген мысалға өзі қазақы біздің құрыпта кәдімгі хал сұрау, көңіл сұрау деген өзі біздің қазақта қалыптасқан нәрсе ғой. Осы сол нәрселер бізде қазір дамымай қалған. Адамды жақсы көру үрдісі дамымай қалған қазір бізде. Жақсы көру сезімі деген мүлдем қазір бізде қалып бара жатыр. Аға, сіздің жаңа тұңғыш құдаларыңызды күтіп алғанда дейді, жаңағы Ардақ Исатаев айтқан екен ғой, вокзалға барып ән салмаймын деп. Сонда сіз қапаланып жаңа Шаляпин деп подземкада ән салған одан әулие емес шығар депсіз да. Жалпы жаңа айтып жатқан дүние ғой, біз жаңа өзіміздің бекзат өнердің туын көтеріп жүрген әншілеріміздің, өнерпаздарымыздың қадіріне жете алып жүрміз ба? Ардақ Исатаева да, Сәуле Жәмпейісова да, бұлардың барлығы жаңағы Айгүл Қосанова бар, бұлардың бәрі шынын айту керек өте ерекше бағыттағы әншілер. Ол енді мен жаңағы ол тіршілікте бәрі болады айтқан шығармын, иә бір қызулық болған шығар, басқа жағдай болған шығар, бір жақ қарындасым өз, содан кейін оны айтып жіберген болуым керек. Ол шыны керек жаңағы мен іздемейміз дегеннен шығады ғой. Ол мына талантты өзі бағалауда бізде жалпы біздің халық негізі талантты адамды өнерді бағалауда ол кемшін деп айтуға болмайды негізі. Өнерді ең бірден бір жақсы көретін халық мысалы дүние жүзінің тарихында, дүние жүз елдерінің тарихында 5000-нан астам ән күйі бар халық өте сирек, жоқтың қасы болуы мүмкін, ол қазақ. Тоқтар Әубәкіровтің айтқаны бар ғой, жаңағы тағы да бір қазақи дүниеге келеді ғой, бағаламай басқа деген сияқты. Тоқтар Әубәкіров ағамыздың айтқаны бар еді, біз әбден бір бірімізді сөзбен мақтап үйренгенбіз, бізді біреу мақтаса біз одан асырып өзімізді мақтаймыз дейді де. Жалпы сіз қалай мақтауды ұнатасыз ба? Жоқ, мақтауды ол әлгі Қалтай Қожаның сөзі бар еді, мақтаудан өлген қазақтың моласын көргем жоқ деп. Ол мысалға ол әлгі ол мақтау деген ол кәдімгі мына ол жалпы өзі айтқанда біз қазаққа тән нәрсе ғой мақтау, бірақ келістіріп мақтау, орнымен мақтау. Әлгі кімнің Хабдолтың сөзі бар ғой, кәдімгі тәмсілге нақылға айналып кеткен, біз ғабеңді мақтамауымыз керек, ғабеңмен мақтануымыз керек деп. Сондықтан біз қазақпен мақтануымыз керек. Өзімді өзіміз жеке адамдар бір бірін мақтай берудің қажеті жоқ. Қазақты мақтау керек, қазақтың өзін айту керек, қазақтың сөзін айту керек. Шал мен шындықтағы тағы бір жазбаға
Kıskaşa bulay delinet. Bir ağamız, men ömür boyu hükümetke jumıs degen adam emesmin. Hükümet kaşan düzeled, sol kezde barıp oğan jumıs deymin. Ay, bırak ol menin bağıma qaray düzele koymaydın şağa degen eken deydi. Jalpı, osılayşa ağamına koğamğa simay jürgen bir marginaldarımız köbeyip ketken sekildire. Bul ruhani azgındaudun görünüsü mü qalay özü? Marginaldar kazır özü, jalpı mına diletanttar. Jalpı koğamda mına жаңағындай бақылау азайған кезде, мемлекеттік реттеу азайған кезде, дилетанттар, маргиналдар көбейеді. Білдіңіз бе? Соттан бұлар жаңағы тиіп қашып, мысалға, әр жерден оқығаны бар, елден не естігені бар, сонымен күн көретін адамдар ғой бұлар. Негізі бұлар таза терең білімнің иесі емес. Соттан менімше қоғамды осындайлардан аршымай, біз кәдімгі бір кемел ойлау кемелдену жолына ешқашан түспейді қоғам. Осы кітабыңызға байланысты, Шалмен шындыққа байланысты, мына алдан Әйімбетов ақсақал жайында керемет үзіксіз жазғансыз ғой. Тақырып жаңағы Шалмен шындық дейді. Нұртөре Жүсіп ағамыз жаңа Қалидың көркем әлемі деген рецензиясы бар осыған. Сонда шалдар өтеді, кетеді, шындық қалады деп аяқталады да. Осы кітаптың жаңағы атауын сіздің Шалмен шындық қоюыңызға Өтежан Нұрғалиевтің жыр жолдары бар ғой, беттен алып бетпақта беттеседі, еттен алып етімнен еткеседі, қарсы алдымда ақ қағаз, бетім шындық, шалмен шындық осылай беттеседі деген жыр жолдары бар, осы әсер еткен жоқ па? Жоқ, ол енді. Өтежан жалпы кім-кімге әсер ететін тұлға ғой, ол бөлек, мүлдем бөлек тұлға. Бірақ ол шынымды айтсам, мен бұл өлеңімен танысты емеспін. Бірақ Өтежаннан көп нәрсені үйренуге де болады, үйрендік те кезінде. Тіпті елік дегенде кездер болды, жас кезімізде әрине. Сондықтан ол мәсе ол емес, тек жаңағы енді Нұртөренің жазғанда шында солай. Ол шындық деген өзі өтеді кетеді. Мысалға әлгі Асқар Сүлейметтің сөзі бар. Шындықты көп айта берсең өтірікке айналады. Өтірікті көп айта берсең қартайып шындыққа айналады дейді. Вот сол сияқты ғой қазір мына қоғамның өзі қарап отырсаңыз мысалы. Ол ақиқат дегеннің өзі де бір соңғы сөз емес, ол бір процесс. Мысалы да ақиқатты біз әбден айтып біттік дейміз ғой. Ол айтыла береді, ашыла береді. Сол сияқты бұл уақыт өткен сайын да мындай шындықтардың түр-түрі айтыла береді. Мына коррупцияның күре тамырын тіліп жіберетін алмас керек деп аталатын шығарманы оқыдық та. Енді ойға қалдық жаңа жұп-жұмыр шығарма керемет. Соны жалпы ойлаймын да, қазір осы жемқорлықты орып түсетін алмас табылар ғой, бірақ соның бір күре тамырын әлі күнге дейін кесе алмай жатқан сияқтымыз да, жоқ әлде алмасымыз өткір емес пе, қалай өзі? Ол түптің түбінде бұл әлгі білмеймін, әлгі жауды жеңуге болады, бірақ құртуға болмайды деген сөз бар. Мысалы да сіз оны жеңесіз, бірақ құрта алмайсыз, ол айналып келе береді ол. Мысалға да ол бір жерден шығады түбінде, ол жаңағы өмір бақисізбенен жағаласа береді да. Мысалы вот сол сияқты, ол жемқорлық та сондай. Бұл деген кәдімгі бұл әлгі мына жерді кесіп тастасаң мына жерден шығады деген сияқты. Сондай ғой бұл кәдімгі. Сондықтан бұл оңай нәрсе емес, бірақ түптің түбінде осы жемқорлық көп дүниенің түбіне жетеді біздің қазақтың. Дегіңіз бе? Бұл жемқорлықпен қазір енді тыю мүмкін емес шығар. Кемі осы жемқорлықты 50% жойса қазір елдің еңсесі көтеріліп қалар еді. Не кедергі бізге осы жемқорлық жоюға? Ол қоғамдағы дерт жаңағы, білдіңіз бе? Ол әуел басталған міне солай бір басталды да кетті бұл, білдіңіз бе? Мысалы сондықтан меніңше бұл әлгі тереңдей береді. Балық басынан шіріп отқан жоқ па? Ол енді ол балық басынан шірей ма, аяғынан шірей ма, ол қоғамда қазір сен дәлме дәл диагноз жасай алмайсың. Бірақ дегенменен бұл бізден бұдан бұрынырақ та басталған процесс, білдіңіз бе? Сондықтан меніңше бұныменен қазір тек қана күрестің түрлі адам білмейтін тәсілдерін ойлап табу керек. Аяушылық деген болмау керек деп ойлаймын бұл мәселеде. Мына жаңа кітапта қанатты сөздеріңіз бар ғой, пікірлеріңіз маған өзім түртіп алғандарым бар. Керемет ұнайтын жаңа рушыл емес, рухшыл жігіттердің қатары көбеймей тұр деген бар. Мәселе мақұлмен шешілмейді, ақылмен шешіледі дейді. Немесе жаңа ұлттың жоғалуын ашына жазып жаңа өнердің түбіне өлермендік жетеді деген сияқты керемет ой толғамдар бар ғой. Осы тұрғыдан қазақ Қытай даналығы бар екен. Егер бұл әлемнен мәдениет пен әдебиетті алып тастасаң, тек қана қарудың сартылы мен ағаштың сытыры естіледі дейді да. Қазір бізде не қалды? Бұл мысалы экономикада, саясатта ол уақыттың дәрігерімен ғана болатын ағымдағы ғана жағдай. Мысалы да
Al ұлтты ел тұсақ болатын бұл өнер мен мәдениет. Біз осыған әлі мән бермей жатырмыз. Сал өнер мен мәдениет. Ол өнері өлген ел, ол өсіп өнбей шығашан. Сал. Сондықтан ол жаңа айтылған пікір дұрыс. Сал ол өнер деген мысалға қазақтың мына адамның өзі ең басы ол сен ішесің, жейсің. Мысалға да ол бір күн тойғаныңа мәзсің. Мысалға қарын тойғаныңа. Ал адамда мына рухани тойымсыздық басы болу керек. Рухани тойымсыздық басы мел ол өседі. Өзіңізге көңіліңіз тола ма осы тұрғыда? Өзіңізге? Жаңа айтып отырмын ғой, бізде ақсап жатқан нәрсе көп өте. Көп. Қазір әсіресе мына өнер мен мәдениетке көңіл бөлу. Мына өнер мен мәдениет деген не сөз бұл? Елдің рухын көтеру деген сөз. Аға Зейнолла Қабдоловтың Махамбет туралы бастап аяқтай алмай кеткен романы бар ғой, сонда былай делінеді де. Махамбеттің көздерінде екі жанар барды. Оның бірі ақынның жанары, бірі батырдың жанары дейді де. Жалпы қарап отырсақ, қазіргі біздің қаламгерлерімізде ақынның жанары бар. Бірақ осы батырлық жанар болмай тұрған секілді болып тұрады да көбіне. Жаңағы осы өзекті мәселелердің айтылмауына, көбіне қозғалмай қолына осы өткір тілдің батырдың жанарының жоқтығы кінәлі болып жатқан жоқ па? Жетіспей жатқан жоқ па сол дүние? Әгі, мен ұлт музасының намыс нотасы деген мақаламда Темірға Медетбек туралы. Сол осы кітапта да бар, жаңа шалмен шындықта. Осы мәселе айтылады. Ол енді жаңағы жарықтық Зекеңнің бітпей кеткен романы. Сондағы сөз ғой енді, ол керемет классикалық сөз. Ол шынында да ол әлгі батырлық, әлгі Әлиханда сөз бар. Білім жаңағы қазаққа білімнен гөрі мінез керек деген мысалды. Сондықтан мына мінездің жетіспей жатқаны рас. Мысалы кейбір талантты адамдар бар, дарынды адамдар бар. Бірақ міне мінез деген мәселе жетіспейді. Ол жалпы ол табиғатымызда бар нәрсе. Қойшы осы. Айтайын осы. Менсіздік шешіледі ғой деген сияқты. Бірақ сол адам соған араласуы керек та, өзі біледі соған ақыл жетеді. Бірақ қойшы деп тартынады, білдіңіз ба? Мінез. Ахмет Байтұрсынның керемет сөзі бар ғой. Басқадан кем болмау үшін біз білімді бай һәм күшті болуымыз керек дейді. Білімді болу үшін оқу керек. Бай болуға кәсіп керек, ал күшті болуға бірлік керек дейді де. Жалпы мына қазіргі күні мына биліктегі түрлі кландар мен әлеуметтік түрлі топтардың жаңағы топтарға бөлініп кетті ғой барлығы да. Жалпы осы стихиялық қоғамды бірлікте ұстап тұру үшін не керек қазір бізге? Тек қазақ деген ғана ұғым болу керек. Осы қазақты қалай елетеміз, біз қалай әрі қарай дамимыз деген ғана ұғым түсінік болу керек. Сонда ғана бұл елдің басы бірлік. Тілге, мынау тілде қадырда сөз бар. Өзге тіл тірлік үшін дейді, өз тілің бірлік үшін дейді. Сондықтан мына мемлекеттің тіліне, мемлекет тілді күшейту керек. Тіл күшейген жерде елдің бәрінің басы бірігеді. Ал мына ұлттың басы бірігеді. Халық қарап отырған жаңағы халықтың бірлігіне, экономикасына, әлеуметтік жағдайына, басқасына жауапты азаматтар. Ана тілімізді білмейтіндер көп қой. Жартысының көбі. Оларға не істеу керек? Оларға оқытамыз ба, не істейміз? Ол намыс деген бірінші ең бірінші жоқ нәрсе сол болып тұр ғой. Білдіңіз ба? Ол мен ол биліктегілердің барлығын топырақ шашып болып отқан жоқ. Оның ішінде де елге мынау қызмет етіп жаңағы мына үнсіз қызмет етіп не кәдімгі айқайламай қызмет етіп тұрған жігіттер көп билікте. Осы елге халыққа. Білдіңіз ба? Мемлекетшіл кәдімгі осы елге болсын дейтін жігіттер көп. Оның барлығы. А бірақ намыссыздар да көп. Осы тепе-тең болып тұр бізде. Білдіңіз ба? Сондықтан меніңше ең алдыменен намыс. Әлгі аюға немене жаңа намаз үйретін немене деп шедерді? Аюға намаз үйреткен таяқ. Таяқ, сол таяқ та керек. Дұрыс па? Ұлтқа бір таяқ керек. Рахмет аға, өткір тілге келіп сұрақтарымызға тұшымды жауап бергеніңізге. Әрдайым туралықтың тізгінін шындықтың шылбырын ұстап аман есен жүре беріңіз аға. Рахмет. Құрметті көрермен, бағдарламамыздың кезекті саны осымен тәмам. Өткір тіліміз өміршең болсын.